Арнадан ақпар күткен ағайын армысыздар. Назарларыңызда Шарайна ақпараттар қызметі, студияда Арман Қазбек. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына аңдатпа. Топар кентінде жеке сектор тұрғындары жаурап отыр. Қайсыбір тұтынушылар сорғы орнатып, өзге жұртқа жылу жарытып бармауда. Қарағандыда демеушілер есебінен қаңғыбас жануарларға арналған уақытша панажайлар салынады. Бүгін халықаралық толеранттылық күні. Қарағандылықтар бұл күнді қаншалықты жақсы біледі. Жарытпаған жылу жүйке тоздырды. Топар кенті тұрғындарының түгелінде орталықтандырылған жылу жүйесі жұмыс істейді. Алайда биыл үйлері күрт суып кетті. Оған себеп кейбір тұтынушылар жылыту жүйесіне насостар орнатқан. Өздігінен шешім қабылдап, өзгені жауратқандарды неліктен ешкім жазаға тартпай отыр. Толығырақ келесі сюжетте. Топардың тұрғыны Қайрат Ерғали екі баласымен әйел майқұдыққа апарып тастап өзі жалғыз қалды. Себебі үй мұздай. Мұның алдында кішкентайлар ауырып, күнделікті жедел жәрдем шақыруға тура келді. Орталықтанған жылу көзінен келетін жылуды үйде жарытып сезіну қиын. Осындай жағдай екі көшеде орнады. Тұрғындардың ойынша бұған мектеп, мәдениет үйі мен кейбір көршілердің сорғы орнатуы себеп болып отыр. Күнде ауырады, күнде скорый пумс шақырамыз. Садик бар. Соның бәрін нетіп, күнде ауырғаннан кейін, қазір майқұдықта екі балам, әйелім майқұдықта бар жатыр. Батарейлер вообще сап салқын. Жылу келмейді біздің үйге. Именно біздің үйге. Міне менікі 20-шы дом. 20-шы үй, сол вообще суық. Ты на вас жалуешься, что мы... У нас дома, ты сейчас... Нет, это я только... Я, что ли? Ну, а почему ты говоришь, Сливат? А мы что должны делать? Ты в ночлежке хочешь, а мы вот так ходим, смотри. Аталмыш кент 1963 жылы Топар бас энергия тарату станциясының айналасында құрылды. Бұрындары онда көптеген тұрғын жұмыс істеген. Гидроэлектр станцияның жылу желілері көп қабатты үйлерді Топардың жекеменшік секторын оның үстіне Абай қаласында жылумен қамтамасыз етіп отырған. Қазір кенттің үйлерінде 17 шақырым жердегі қалаға қарағанда әлдеқайда суық. Шынтын айтса жылу жетпей жатыр. Көбісі адамдар үйге жібермей насостар қойып жатыр. Сол енді кіммен бірге услугада күреспен бірге жұмыс істеп жатырмыз, соны тексеріп жатырмыз. По поводу насосов будем... Сорғыларға қатысты мәселемен күресетін боламыз. Себебі бұл жылу энергиясын қолдану ережесіне қайшы. Сорғылар расымен бар, бірақ біз әрқайсысының үйіне кіре алмаймыз. Жылу желілеріндегі сорғыларға қатысты мәселе Қазақстанның көптеген елді мекендерінде өзекті. Теплотранзит Қарағанды компаниясының бас директорының айтуынша, сорғы орнатылған үйде өте жылы болады, алайда көршілерге барар жылу айналымы мүлдем тоқтайды. А как зайти? Біреудің үйіне кіріп, сіздерде не болып жатқанын тексерейінші деп қалай айтамыз? Бізге мұндай жағдайда бұл жекеменшік аумақ. Біз есептеу құралы бойынша төлейміз. Ол сіздердің реестрдегі есептеу құралы, сау болыңыздар деп жауап беріп кіргізбейді. Біз оларды жазалай алмаймыз. Қызмет берушілердің немқұрайлы тұтынушыларға қолданар жалғыз амалы оларды бұзушылықтарды жоймаған үшін сотқа беру. Заңды айыппұлдар да қызмет көрсетуді тоқтату да қарастырылмаған. Ақнұр Мырзатаева, Ирина Нинашева, Данил Заславский, 5-ші арна. Қарағанды облысында президент сайлауының өту барысын 2500-нан астам байқаушы қадағалайды. Заңнамалық түзетулерге сәйкес президент 7 жылдық мерзімге сайланады. Облысымыздағы партиялық емес байқау орталығы журналистерге брифинг өткізіп, осы саяси науқандағы өз іскерліктері, шетелдік байқаушылардың міндет мүмкіндігі жайында баяндады. Сайлауға санаулы күн қалды. 20 қараша елімізде кезектен тыс президент сайлау өтеді. Жаңа заңнамаға сәйкес президент 7 жылдық бір мерзімге таңдалады. Айта кетейік, бізде бұл күндері сайлау барысындағы іс-шараларды жүргізетін партиялық емес байқау орталығы жұмыс жасауда. Бұл орталықтың қызметі шет мемлекеттердің, халықаралық ұйымдардың байқаушыларына, сондай-ақ шетелдік бақ өкілдеріне көмек көрсетуге негізделген. Президент сайлауында Қарағанды облысында 2500-нан астам адам байқаушы ретінде саяси науқанға қатысады. Бұл санатта халықаралық ұйым өкілдері де бар. Енді халықаралық ұйымдар келіп жатыр, біз былай естіп жатырмыз, бірақ нақты олардың саны әлі белгісіз. Өйткені енді біз оны мақсат етпейміз, бізге кім келеді, сол келеді. Бірақ енді әрине келген адамдарға жаңағы жағдай жасап, жәрдемдесуге қашанда дайынбыз.
Халықаралық ұйым өкілдері бұл күндері сайлау учаскелеріне барып, учаскелердің жабдықталуы, қамтамасыз етілуіне қатысты жағдайды бағдарлап жүргені заң аясындағы әрекет. Партиялық емес байқау орталығы ұйымдастырған брифингке Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының өкілдері де тыңдарман ретінде қатысты. Біз Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының өкілдері ұзақ мерзімді байқаушылар ретінде Қарағанды және Ұлытау облыстарына қызметімізді жүргізудеміз. Біздің миссиямыз қазан айының 19-ы басталды. Біз Қарағандыға 26 қазан күні келдік. Қазақстандағы сайлау үдерісін байқап, сайлау алды жұмыстардың заң аясында орындалысын, халықаралық міндеттемелер ОБСЕ стандарттарының заң шеңберіндегі орындалысын байқастаудамыз. Халықаралық ұйым өкілдері мемлекет шақыруымен келген сайлау үдерісін бағдарлап, қарашайының соңына дейін осында болмақ. Алдағы сайлау салмағы үлкен саяси шара, сондықтан халықаралық ұйым өкілдері де тәуелсіз байқаушылар да сайлауға белсене қатысады деп топшылануда. Бірақ өзгешелік сол, бұл сайлауда байқаушылар нақты заңмен белгіленген іс-әрекеттер ғана жасауға құқылы. Если раньше у наблюдателей были развязаны. Егер де бұрындары байқаушылар сайлау учаскесі аумағында емін-еркін жүруге тіркелмеген бейне түсірілім жасауға, сайлаушылар тізіміне тақалып дауыс беру кабиналарына кіруіне рұқсат болса, қазіргі кезде қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін, айқын әрі ашықтық болу үшін байқаушылардың нормативтен тыс әрекетіне шектеу жасалды. Яғни бұл сайлауда байқаушы тек байқау іскерлігін жүргізеді, сайлау учаскесінде белгіленген уақытта болады. Фото бейне түсірілім жасағанда да сайлаушылардың жеке бас мәліметтері көрінбейтіндей, заңда көрсетілген талап негізінде ғана түсірілім жасай алады. Әрбір байқаушыға мынадай байқаушы блокноты беріледі. Онда байқаушы іскерлігіне қатысты заңдық талаптар жазылған. Байқаушы осы арқылы мәліметтерді де нақтылап отырады. Мемлекеттік тілде және орыс тілінде жасалған бұл блокнотта мына бірінші бетінен бастап Қазақстан Республикасының мына сайлауға байланысты нормативтік құқықтық актілері, заңнамалық құжаттар, сұрақтар бар, сол сұрақтарға жауап беру керек. Бақыт Күлматова, Миржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қарағандыда демеушілер есебінен қаңғыбас жануарларға арналған уақытша панажайлар салынады. Өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте қала әкімі қараусыз қалған төрт аяқтылар мәселесін қалай шешуге ниетті екенін айтты. Тиісті ережелер әлі бекітілмеген, мердігерді тиянақсыз деп тануы мүмкін. Сол себепті олар бұл жағдайдан шығу жолдарын іздейді. Толығырақ келесі бейнесюжетте. Бүгінгі таңда қаламыздағы ең өзекті мәселе қаңғыбас жануарлардың күн санап көбеюі болып отыр. Қарағанды облысының ветеринария басқармасы қараусыз қалған иттерді аулау мәселесінің шешу жолдарын кешіктіріп отыр. Осыған байланысты тиісті инфрақұрылымның болмау мәселесі туындады, деді қала әкімі брифинг барысында. Заңның жаңа талаптары бойынша қаңғыбас төртаяқтыларды атуға тыйым салынады. Аулау, зарарсыздандыру, вакцинациялау және чиптеу шаралары ұсынылып, содан кейін оларды тіршілік ортасына қайтару көзделеді. Управление ветеринарии. Басқарма облыс бойынша жануарларды аулау, уақытша ұстау және басқа да ережелерді әлі бекіткен жоқ. Осыған байланысты қала әкімдігі бюджет қаражаты есебінен жануарларға арналған үй-жай салуды бастай алмайды. Сонымен қатар ережелер бекітілгеннен кейін бұл шешім 2 жылдан 3 жылға дейін созылатынын түсіну керек. Зооқорғаушылармен бірге демеушілік қаражат есебінен уақытша ұстау орнын құру туралы шешім қабылданды. Қазірдің өзінде қоршау орнату және ветеринариялық профилактикалық шараларды жүргізу үшін блоктар дайындау жұмыстары басталған жер учаскесі анықталды, деді әкім. Сонымен қатар Қарағанды облысының ветеринария басқармасы ағымдағы жылдың 3 қарашасында 5 миллион 865 мың теңге сомасына қараусыз және қаңғыбас жануарларды вакцинациялау және зарарсыздандыру жөніндегі қызметтерге 2 байқау өткізгенін атап өткім келеді. Мемлекеттік сатып алу порталы Алматы қаласының жауапкершілігі шектеулі серіктестікті жеңімпаз деп анықтады. Бұл серіктестік сондай-ақ уақытша ұстауға арналған жұмыстарға сода сатықты жеңіп алды. Қала әкімі бұл мәселе алдағы уақытта шешілетін болады деп сендірді. Арман Қазбекұлы, Миржан Жұмамұратов, Наталья Заяц, 5-ші арна. Желтоқсанда қазақстандықтар қалай демалатыны турасында өздеріңіз білетіндей желтоқсандық күнтізбеге өзгерістер енгізілді. Бұрын 16-17 желтоқсанда тойланатын тәуелсіздік күні енді тек 16 желтоқсанда болады. Алдағы айда қазақстандықтар тәуелсіздік күні жұмаға сәйкес келетін 16 желтоқсанда ғана қосымша демалыс алады. 2022 жылдың 17 желтоқсаны енді ресми мереке күніне қосылмайды, яғни 19 желтоқсанға көшіру болмайды.
Қарағанды коммерциялық колледжінде болашақ мамандар жұмыс берушілермен кездесті. Басты мақсат – ертеңгі күні бүгінгі студентті даяр кадр ретінде жұмыспен қамту. Қарағандыда коммерциялық колледж студенттері жұмыс берушілермен кездесті. Қыста бірнеше топ соңғы емтихандарын тапсырып, өз кәсібі бойынша жұмысқа кірісуге даяр болады. Шараға жұмыс берушілер арасында мейрамхана бизнесінің, ірі сауда желілерінің, тіпті IT-компанияның өкілдері қатысқан. Осынау форумдар Қазақстанның басқа оқу орындарында да ұйымдастырылды. Компаниялармен ортақ кездесуден кейін әр студент жұмыс шарттарын жекелей талқылай алды. Сегодня вы присоединились к общему такому. Бүгін біз еліміз бойынша өтіп жатқан іс-шараға қатысып отырмыз. 20-ға жуық жұмыс берушімен өткен кездесу жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Колледж студенттері ерекше қызығушылық танытты. Олар өздерін толғандырып жүрген сұрақтарына жауап алды деген сенім бар. Кездесу жұмыс берушілер күніне орай өткізілді. Бұл мереке биыл 15 қарашада алғаш рет атап өтілген. Қала билігі де студенттер мен жұмыс берушілерге ортақ тіл тапсуға көмектеседі. Жаңа қызметкерлердің лайықты жалақысына кепілдік беретін бағдарламалар бар. Мұндай шаралар студенттерді жұмысқа қабылдайтын компаниялар үшін де тиімді болып табылады. Бүгінгі уақытта бүкіл колледждерде, вуздар мен студенттермен кездесу болып жатыр. Жұмысқа тұрғызып жатырмыз студенттерді өз мамандық бойынша. Қазіргі таңда жастар практикасы бағдарлама бар. Сол бағдарлама бойынша студенттер бізге келген кезде түсіндіріп, сол мекемелерге жіберіп жұмысқа тұрғызамыз. Жалақысы 30 МРП-дан болады. Бүгінгі таңда аса сұранысқа ие мамандар – аспаз, кондитер, техникалық саланың мамандары. Есепшілер екенінде айтпаса да белгілі. Колледж басшылығы түлектердің шамамен 80% өз кәсібі бойынша жұмысқа орналасатынын атап өтті. Ақнұр Мұзатаева, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5 арна. 15 қараша күні Қарағанды теміржол колледжінде жұмыс берушімен бір күн атты іс-шара өтті. Студент жастарды болашақта жұмыспен қамтамасыз етуге бағытталған шараның басты мақсаты – білікті мамандарды даярлау сапасын арттыра отырып, жұмыс берушімен ынтымақтастықты нығайту. Шараға теміржол саласындағы әлеуметтік серіктестер шақыртылды, келіссөздер жүргізілді. Жүздесу барысында өткен жылы ғана ашылған теміржол құзыреттілік орталығындағы жабдықтармен жұмыс жасау дағдылары көрсетілді. Сонымен қоса әлеуметтік серіктестермен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылып, бірлесе атқарылатын жұмыстардың легі таныстырылды. Айта кететін жайт, биылғы жылы алғаш рет республика көлемінде өткізіліп жатқан бұл шараның нәтижесі алдағы уақытта жұмыссыз жастардың санын азайтып, әлеуметтік серіктестермен келісілген меморандум арқасында теміржол саласы мамандарының жұмыссыз қалмады. Бүгін халықаралық толеранттылық күні. 1996 жылы Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы жаһандық деңгейде бір-біріне төзімділік қатынастарын арналған мереке ұйымдастырды. Қоғамдағы толеранттылық ұғымы нені білдіреді? Қарағандылықтар бұл күнді қаншалықты жақсы біледі? Біліп көрдік. Адамға шыдамдылық, адам басқа адамның таңдаған жолына, ұлтына, өзінің бейімді бір мақсатына қарап адамдарды кемсітуге болмайды деп ойлаймын. Ол жайлы адамдардың істеген әрекеттеріне шыдамдылықпен, түсіністікпен қараған дұрыс деп ойлаймын. 16 қараша халықаралық толеранттылық күні. Бұл дата салтанатты түрде ЮНЕСКО-ның төзімділік қағидаттарының декларациясында жария етілді. Оған сәйкес адамдар табиғатынан сыртқы келбеттерімен, беделімен, сөйлеу мәдениетімен, тәртібімен, құндылықтарымен ерекшеленеді. Және бейбітшілікте өмір сүру өзінің даралығын сақтап қалу құқығына ие деп жазылған. Жер бетінің халқы әртүрлі дінді ұстанатын, өздеріне ғана тән дәстүрлері бар әртүрлі мәдениеттердің өкілдерінен тұрады. Әрбір адам жеке тұлға болып табылады. Төзімділік ұстанымын қолдайтындардың пікірінше, оларды дәл сол қалпында қабылдай білу керек. Бүгінгі күні адамдарда төзімділік деңгейі төмендеп барады. Басқалардың кемшіліктері мен қателіктеріне төзбеу жағдайлары көп кездесіп жатады. Алайда адамдар өздерінің кемшіл тұстарын байқамайды. Психологтардың пікірінше, экономикалық жағдайдың тұрақсыздығы мен халықаралық процестер жағымсыз сезімдерді тудырады. Нәтижесінде адамдар айналасын қоршаған ортадан, адамдардан кемшіліктер іздей бастайды. Төзімсіздіктің айқын көрінісі моральдық немесе физикалық зорлық-зомбылық әрекеттердің байқалуы болып табылады. Бұл психологиялық жағдай артериялық гипертонияға ғана емес, сондай-ақ онкологиялық ауруларға да әкеліп соғады. Толеранттылық күнін ойлап тапқандардың пікірінше, адамзат өзін құрметтеуді ғана емес, сонымен бірге кемсітудің кез келген түріне қарсы тұруды үйренуі керек. Толеранттылық принципін ұстана отырып, біз келіспеушіліктердің тіпті соғыс жағдайларының аяқталуына ықпал етеміз.
Адамдар штамды болған сайын әлемде көз алдында жақсы жаққа өзгере бастайды. Бұл әлемде әр адамның өз орны бар. Арман Қызбекұлы, Мейіржан Жұмамұратов, Наталья Заяц, 5-ші арна. Бала экотәрбиесі партадан. Әл-Фараби атындағы мектеп гимназиясында экологиялық білім бойынша дәріс өтті. Оқушыларға қалдықтарды сұрыптау, ресурстарды қайта пайдалану тәсілдері үйретілген. Сондай-ақ, білім ошағында қатты тұрмысты қалдықтарға арналған контейнер орнатылды. Нөмірі 102-ші Әл-Фараби атындағы мектеп гимназиясында Қарағанды облысы табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының бастамасымен бөл тапсыр қайта өңде акциясы аясында дәріс өтті. Басты мақсат оқушылар арасында экологиялық сана мен мәдениет қалыптастыру. Іс-шараны басқарма өкілдері мен экобелсенділер жүргізген. Жастар қоқысты сұрыптау, жалпы табиғатты қорғау тақырыптарында ой қозғады. Бұл акцияда Қарағанды облысының халқы, жаңағы тұрғындары барлық қатысып отыр. Енді қазіргі кезде біз енді міне бүгінгі таңда мектептерде сол өзіміздің артымыздан өсіп келе жатқан балаларымызға да сол жаңағы ауқымды шарамен жеткізіп, жаңағындай осындай бөліп жинау қалай болады, соны бәрі түсіндірме жұмыстар жүргізіледі. Экологиялық акция жыл сайын жүзеге асуда, оның барысында облыс бойынша экосенбіліктер мен экотренингтер ұйымдастырылды. Сондай-ақ биыл мектептерде қатты тұрмыстық қалдықтарға арналған 15 контейнер орнату жоспарланған. Қоқыс түзілетін болса, соның бүгінгі таңда 2021 жылдың статистикалық көрсеткіші бойынша 47% қайта өңделіп отыр. Бұл енді республика бойынша біз енді бір алдыңғы үштіктеміз деп айтуға болады Қарағанды облысы. Шарада оқушылар да табиғат ананы аялау мақсатында орындалған өз жұмыстарын таныстырды. 6-шы сынып білім алушылары Ислам Майлыбаев пен Иван Яковлев жетекшілермен бірлесіп, ғарыш станциясының макетін құрастырған. Айтуларынша, олар 2 ай бойы көшедегі бөтелке қақпақтарды жинаумен болды. Мы делали космическую такую станцию. Біз Ислам сыныптасымыз екеуміз бастауыш сыныптардан бөтелкенің қақпақтарын жинап, олардан неше түрлі заттар жасаймыз. Пластик қақпақтар табиғатқа өте зиян. Сондықтан бұл жолы біз қақпақтарды 2 ай жинап, онымен мына ғарыш станциясының айналасын қоршадық. Осылайша пластикпен жерді ластағанша оны басқаша пайдалануға болатын көрсеткіміз келді. Дәрістен кейін қатысушыларға викторина ұйымдастырылған, экологиялық білімі бар балаларға қайта өңдеуге жарамды шикізаттардан жасалған сыйлықтар таратылды. Ақнұр Мұзатаева, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна. Жерлес актеріміз кино әлемінде топ жарды. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Қайрат Кемалов Түркияда үздік ер адам рөлі номинациясын жеңіп алды. Қорқыт Ата Түркі әлемі фильм фестивалінде әзірге экранға шықпаған Ақбоз үй фильмі таныстырылып, онда басты рөлді ойнаған біздің актер еңбегі жоғары бағаланды. Қайрат Кемаловпен жүздесіп қайтқан тілші әңгімесі. Жерлес актерымыз Қайрат Кемалов міне мына кинода басты рөлде Ақбоз үй фильміндегі Пахраддин образы үшін үздік ер адам рөлі номинациясын жеңіп алды. Кино туынды Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, жазушы, кинодраматург Смағұл Елубайдың Ақбоз үй романы желісімен, яғни болған оқиға негізінде түсірілді. Фильм қазақты қынадай қырған қасірет, 5 миллион халықты құртқан ашаршылық нәубеті жайында. Бұл романның негізгі желісі сонау 31-32 жылдардағы халық басына төнген, қазақтың басына төнген үлкен зобалаң, ашаршылық, оны бәріңіз жақсы білесіздер. Маңғыстау жерінде болған уақиға, басты рөл Пахраддин би деген би, сол жаңағы жағдайды сезіп, бүкіл елін, рулы елін әлгі би бір түнде тік көтеріп, шүгін артып барлығын әрі қарай Қарақалпаққа, болмаса Түркімен көтем деп, біртінде түрігі көшіп кетеді ғой. Соның артынан қуғын жетіп, қызылдарменен айқасып, үйтіп-үйтіп, күш көлігінен айырылып, тамақтарынан айырылып, сонымен далада қалады, көбі қырылады соғыста. Осылайша бір рулы ел қалыңғымда қырылып қалды. Қазақтың қасіреті жайындағы фильмді өткен жылы Маңғыстауда жауын болмай жұт болып жылқы қырылған тұста түсіріпті. Бұл кино бітіп енді экранға шығады деп жүргенбіз. Сөйтіп жүргенде бұлар мына фестиваль болып, бұл Қорқыт Ата атындағы түркі халықтары арасындағы халықаралық кинофестиваль соған апарған ғой. Соны 17 мемлекеттен келген екен, бір шамасы әр мемлекет бірнеше фильмден әкегенде сол 52 фильмдей қатысыпты.
соның ішіне маған үздік ер адам рөлі деген дүние ұйғарған екен халықаралық комиссия. Түн ішінде звондады. Оны түнімен таңға дейін сене алмай жаттым енді. Таңертең тұрып қарасам интернет шулап отыр екен, содан кейін барып сендім. Қорқыт Ата Түрк әлемі фильмдер фестивалі Түркияның Бурса қаласында өткен. Онда топ жару қазақ киносы үшін, қазақ өнері үшін үлкен жетістік деген Қайрат Кемалов бұл фестивальде қазақ кино өнері жалпы олжалы қайтты дейді. Айта кетейік, жерлес актерымыз осымен екінші мәрте үздік ер адам рөл үшін марапат иемденіп отыр. Осыған дейін Алмас Қылыш тарихи фильмінде Керей хан рөл үшін де үздік танылған. Кино индустриядағы өзім, мынау менің алғашқы ең үлкен рөлімнің бірі сол Алмас Қылыш қазақ еліндегі Керей ханның рөлі ғой енді. Керей ханды 3 жылдай түсірдік, бұл енді 20 сериялы үлкен проект ғой. Оны бітіріп, енді есіміз жия бергенде, мынау жаңағы Ақбоз үй келді. Ақбоз үймен мынандай болып жатырмыз. Енді білмеймін, келешекте шақырып жатса, жалпы тарихи тақырыпта жұмыс істегенді жақсы көремін. Енді сондай қандай образдар біздің тарихымызда тұлға көп қой. Олардың енді қайсысы маған ұсынса, мен ешқайсысынан бас тартпаймын. Шамам келгенше актерлік қарым қабілетім жеткенше жұмыс істеуге дайынмыз. Бақыт Күлматова, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Құрметті көрермен, сәрсенбінің сәтіне келіп түскен ақпараттар еті осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.